Дарын онлайн – Қазақстандағы кәсіби шебер ұстаздардан қолжетімді білім алуға болатын онлайн платформа. Қазақстандағы болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты карантин уақыты біткенше толығымен тегін. Дарын онлайн платформасында бірінші және 11 сыныптар аралығындағы барлық бағаланатын дайын видеосабақтар жүктелетін болады. Демек, Дарын онлайн платформасына кез келген оқушы кіріп, 7 минуттық дайын видеосабақтарды көру арқылы және де 10 тест, 6 тапсырмаларды өту арқылы өзінің білімін шыңдай алады. Оған қоса, оқушылардың жетістігін бағалауға арналған ұстаздарымыз үшін арнайы Member Дарын онлайн қосымшасы тағы бар. Сіздердің барлық сұрақтарыңызға жауап беру үшін әр облыста Дарын онлайн платформасының аймақтық өкілдері жұмыс жасайды. Біз сіздерді Қазақстандағы жаңа үлгідегі білім алу платформасына шақырамыз. Сен дарындысың.